Достар, мен Асик және мен жаным амандасып. Сәлем достар, сіздерге Арка. Бүгін біз, короче, машина дейтін боламыз. Ал ендеше біз видеомызды көп созбай бастаймыз. Про мен Нубик. Достар, енді біз бастаймыз, кеттік енді. Мен Арканың машинасы Нубик қой, осы Нубик. Мен машинам мынау. Достар, келесі видеода, осы видеода 5 лайк жиналса, короче, сіздерге машинаны не істеп береміз, модын жазып беретін боламыз. Біз, короче, мына жақта дрифт жасайтын боламыз. Арка, келе. Арка қалай дрифт жасайтынын көрсетейін. Карта кафенің жанына кел, кафе, кафе. Осы мана видео түсіргенмін, сосын басқа программада түсіргенмін, короче, сосын ол түсірілмей қалды. Бұл жеш не? 1 сағат жүрсіз. Сосын жоғарыдан көрсеттім. Давай, давай, дрифт, давай, давай. Бері жүр, давай, дрифт. Давай, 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 давай. Дрифт жаса, дрифт жаса, дрифт жаса. Нормально, нормально, мен дрифт жасаймын. Сен аналарды қағып жүрсің, тупой. Ой, мен қарайын. Қара, давай. Түсін бе? Дрифт, дрифт, дрифт. Без жүресің ғой. Достар, енді осы видеоға 5 лайк жинайықшы, хотя бы 5 лайк. Және достар, Арканың каналына жазыңыздар, не болды да 7 подписчик таққанмын шығармыз енді. Давай, давай, давай. Давай, хотя бы 10 подписчик жетейік. Мен ана, еме, мықты жануарлар дейтін видео бар ше. Соның комментариясына алып жазған болатын, соған жазып келіп кетіңіздер. Достар, біз дейтін қаланы обзор жасайық па, қара қалаға. Қазір біз дейтін қаланың ішін мен көрсетемін. Жоқ, жоқ, мынаны не істейік? Короче, мынаны отырайық. Қазір біз дейтін ана отырамыз. Американский горка. Қазір күтіңіздер, достар, мен дейтін аударамыз. Достар, өзің өз қолыңды, бірақ оңай болды. Өте оңай болды. Үйді салу өзі 1 сағат кетеді. 1 сағат. 1 сағат, 1 сағат та сатсын. Ле, жаман. Достар, мына айнала бересіздер, тоқтамайсыздар. Йоу, сен итеріп жібердің, тупой мені. Давай, екеуміз қазір соғысамыз. Ай, ай, ай. Мен кірді. Қуып жатыр бе мен. Сен артынан кетіп жатыр. Сен артынан келе ме екен? Оның сен артынан кеттің. Ебать, сен де тоқтап қалып отырсың, әу, мал. Лә, мен қалып қойдым сенен. Бүйтіп көп жүре бермейік. Біз дрифт жасаймыз, қайтып дрифт жасаған екенбіз. Достар, біз не үшінші версия. Біз, достар, сіздерге айтпақшы, мен бір нәрсе айтқым келіп отыр. Мына жерге міне бүйтіп ұратын бар, бізде дөңгелек болып тұр. Оны қалай үш бұрыш қылады, соны айтып кетіңіздер, өтініш, біз білмейміз, соны әдемі болады. Достар, соны айтып кетсеңіздер, сіздерге каналдарына тіркелеміз, бәрі жасап тұрамын. Да? Күшті. Асик, зырғанасыз? Мына, достар, мен мана обзор түсірген болатынмын осы қалаға. Неге түсірмей қалғанын білмеймін. Короче, біз мына үйге кірейік. Видео 3 минут дейді. Достар, осы видео 10 лайк жинасаңыздар, 10 минуттық видео түсіремін. До конца. Сені тықап алайын да. Білемін, кафеге келдім. Мына кафе, достар. Қол жуатын жер, мына шығатын жер, короче. Шығатын үстел. Мына жерде адам болып қалған, қашып кетті балым мал. Ата, мен дүкенші боламын. Дүкенші боласың ба сен? Күтшіні, қассын боламын. Достар, осы неге выживание түсірейік пе деп ойландым. Амастау жолында түсірейік пе, достар? Біраз күтіңіздер. Мә, мен мынаны сындырып жібердім. Мына жерге кіретін. Фифер түсірейін бе дедім да. Фифер уже ашып кетті. Ал, маған заказ беріңдер, беремін сендерге. Торт, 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 маған. Күтіңіз. Ана заказ бергенде орнына отыра беріңіз. Өзің алып келіп тастайсың ба? Иә. Бітті. Мен отырамын. Есік ашылатын нәрсе қойып берші. Есік ашылатын. А, өзің қойып ал. Іште отыра бер, отыра бер. Қорықпа. Заказ берген ғой, қазір аламын. Ана заказ келгенше біз тоқтата тұрайық видеоны. Әке, заказ берілмей қалды. Келатырмын. Достар, видеоны қостым мен, короче. Мінекей. Ох, ой. Міне, достар, қараңыздаршы. Садақ қайда? Міне, садақты лук бар істе, үш бұрыш болып тұр ғой, алдын қарасаңыздар. Соны қалай істейді, мына, өзім бұрылған. Тупой, қазір ана дұрыстау керек. Басым істейді, неге аттым? Жұмыртқаны арттырып жіберейік. О, міне. Ана кішкене мынау былайына тұру керек. Ал тағы да не заказ бересіз? Осы. Мен дейтін, короче, бір адаммен төбелескім келіп тұр, соны адам алып келші бар. Атпаңыз. Болмайды капшит атуға. Не жейсіз? Тақтың ба? Ақ, жеңіп тұрмын. Ей, болыңызшы. Жағымызды айырамын қазір. Нубик болшы, ей. Нубик деп атыңды қойып қоя бересің. Шо? Е, лақтырсайшы, тупой. Көрінбей ме не?